Қазақ мемлекеттік заң университетінің түлегі Замира Бижанова бас қалада өз кәсібін ашып, оны табысты жүргізіп келе жатқан жас кәсіпкер. Ол қызмет жолындағы жетістігін тілге деген қызығушылығымен байланыстырады. Первый опыт преподавания у меня был еще. Білім беру саласындағы алғашқы тәжірибем мектеп кезінен басталды десем болады. Оқудан тыс уақытта математика, физика және ағылшын тілі пәндерінен балаларға қосымша сабақ беріп жүрдім. Ал нағыз маман ретінде бұл істі 2 жыл бұрын қолға алдым. Сол уақытта тіл орталығына ағылшын тілінің оқытушысы болып орналасқан едім. Центр и работал преподавателем английского языка. Замира сабақ берген бір жыл ішінде жоғары тәжірибелі маман болып шығады. Тілді меңгеріп жүргендерге жаңа оқыту әдісі қажеттігін түсінеді. Осылайша қалауындағы мектебін ашпаққа бел буды. Біздің мектебіміз бірінші кезекте ағылшын тілін ауызша үйретуге бағытталған. Әлі күнге дейін бұл тілде еркін сөйлеуді үйрететін мектептер өте аз. Сондықтан біз оқушыға қандай да бір ереже жаттатқызып, әуре сарсанға салмаймыз. Олардың ағылшын тілінде еркін сұхбаттаса алу үшін күш жұмсаймыз. Тіпті тілдің бастапқы деңгейін меңгерсе де шетелге барып адасып кетпейтіндей болады. Қандай да бір грамматикалық қателер жіберсе де өз ойын тайсалмай, тартынбай жеткізе алатындай жағдайға жетуі тиіс. Бұл біздің басты мақсатымыз. Бизнесте ең қиыны алғашқы қадам жасау. Кәсіпкер бастапқыда бір қатар қиындыққа кезіккенін айтады. Кәсіпті заңдастыру, франшиза алу және клиент тарту. Ол мұның барлығын алдын-ала жоспарлап алуға кеңес береді. Ал өзі алғашқы оқушыларын Инстаграм желісінің көмегімен тапқан екен. Қазір академиядағы жұмыстың менсіз өздігінен жүру үшін жағдай жасап жатырмын. Алдағы уақытта басқа қалаларда да дәл осындай орталықтар ашу жоспарымызда бар. Себебі Көкшетау, Павлодар, Қостанай сынды шағын қалалардан келіп түсіп жатқан өтініштер көп. Ол шаһарларда да ағылшынша еркін сөйлеуге үйрететін мектептер аз. Ал мен еліміздің кез келген аймағында осындай орталықтар ашылып, біздің жастардың әлемдік сұраныстағы тілді жетік меңгергенін қалаймын. Немесе бұл жоспарын жүзеге асыруға болады. Яғни онлайн режимде оқытатын бағдарлама әзірлеу ойда бар. Қазір Замираның тіл мектебінде 7 оқытушы қызмет етеді. Сондай-ақ орталықта оқитын шәкірттердің саны 80-ге жуық. Мұнда апта сайын кез келген қала тұрғыны келіп қатыса алатын ағылшынша пікірталас алаңы ұйымдастырылып отырады.